Ауыл көш башшысы ел басымыздың Елорда күні қарсаңында мемлекеттік туды салтанатты жағдайда көтеру рәсімі тұрақты дәстүрге айналған үлгілі үрдіс. Бұл Астана күні мерекесінің ресми басталуының көрінісі. Биыл еліміз үшін айтулы қоғамдық саяси, тарихи мәдени шараларға толы жыл. Мемлекеттігіміздің негізін қалаған тарихи тұғыр Қазақ хандығының 550. Бүгінгі бейбіт өміріміздің көрінісі ұлы жеңістің 70 жылдығы. Ел дамуының даңғылын анықтаған басты құжат ата заңымыз бен көпұлтты алуан дінді халқымыздың бүгінгі тату бірлігі мен тірлігіне келіп отырған Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдық мерекелері. Мемлекеттік ту ел егемендігінің рәмізі. Ал көк байрағымыздың тұғырының берік әрі биік болуы бас қолбасшыға бағынған мемлекетіміздің қарулы күштері Қазақ армиясына артылған қасиетті борыш. Основным лейтмотивом церемонии станет запуск праздничных мероприятий, посвященных празднованию Дня столицы и торжественное вручение верховным главнокомандующим Вооруженных сил Республики Казахстан офицерских погон выпускникам высших военных учебных заведений страны. Вооруженные силы всегда были и остаются хранителями главных ценностей государства, безопасности народа и территории, конституционных основ и суверенитета. Дәл қазір алдарыңызда мемлекеттік туды биік ұстаған сарбаздар еліміздің қарулы күштерінің әскери сапына келіп қосылады. Бұл ту тұғырын берік ұстап, ел іргесін сенімді қорғап тұрған дербестігіміздің айшықты нышаны әрі мәртебелі мақтанышы. Айбының асқақтай берсін Қазақ елі! Парад! Адам! Бос! Далеко.
Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Елбасы Нурсултан Назарбаев. Парад! Дзен! Хектор! Алдан қарсы алу үшін! Қарау! Гу! Президент Мырза, Қазақстан Республикасының әскерлері мемлекеттік туды көтеру және жас түлектерге алғашқы лейтенант шенін салтанатты тапсыру рәсіміне дайын. Қазақстан Республикасының құрмет қарауының бастығы аға лейтенант Қасен Жасболатұлы. Ардақты астаналықтар, жан жақтан келген астана қонақтары. Уважаемые казахстанцы, каждый раз при поднятии государственного флага звуки гимна всех нас охватывают особые волнительные чувства. Это гордость за наши общие успехи, за уверенный поступ независимой страны. Поднятие флага, как всегда, как стало традицией, дает начало мероприятиям, посвященным Дню столицы. Экспо-2017, строительство гигантских сооружений на 150 гектарах изменит город, облик города, составит новую совершенно столицу, новые условия жизни и отдыха для астанчан. Алдымызда келе жатқан Астана күні баршамызға құтты болсын ағайын. Еліміздің еңсесі биіктеп, көк туымыз, бейбіт астанымызда желбірей берсін. Мерекелеріңізбен.